Бат Казахстан облыстық жедел жәрдем станциясының қызметкерлері сәтті реанимация жүргізудің нәтижесінде 58 және 62 жастағы екі пациенттің өмірін сақтап қалды. Шақырту кезінде екі пациенттің де кенеттен тынысы тарылып, жүрегі тоқтап қалады. Алайда адам жанның арашасы ақылаттылар науқастарды қайта тірілтіп, өмірлерін сақтап қалды. Көшпелі бригадалардың бірінің фельдшері Асқарбек Қуатовтың жедел жәрдем станциясына қызмет еткеніне 3 жылдан аса уақыт болыпты. Содан бері өз қызметіне аса мұқият қарайтын ол, бұл жолғы жағдайдың қиынға соққанын айтады. Өйткені ауруханаға жетер жолда жүрегі тоқтаған ер азаматтан айырылып қалу ықтималдығы жоғары болған. Науқасқа жүрек ырғағының бұзылуы клиникалық өлім диагнозы қойылады. Алайда бар білім біліктілігін салып, жедел жәрдем көлігінде дефибрилляторлы қолдана отырып, бірден реанимациялық шараларды бастаған. Сауатты көрсетілген шұғыл медициналық көмекті нәтижесінде пациенттің жағдайы жақсарып, облыстық кардиологиялық орталыққа жеткізіледі және одан әрі емдеу үшін орталықтың мамандарына беріліпті. Психологиялық дайын болу керек кішкене. Адам өліп жатқанда кішкене сіз қалқтайсың по-любому. Сол кезде кішкене өз-өзін қолға алып, жайлап жасау керек бәрі. Протокол бойынша. Қазір науқаспен хабарласып тұрасыз ба, жағдайы қалай екен? Сол біздің екінші күні ме, үшінші күні ме сол кардиологияда білдік жағдайын, реанимацияда жатыр деп. Екінші дәл осыған ұқсас шақырту өткен аптада түскен. Түн жарымда кеуде тұсының ауырсуын байқаған 28 жасар қала тұрғыны Зачаганск кентінде тұрады. Оған да жоғарыдағыдай диагноз қойылыпты. Науқастар қазір ауруханадың жансақтау бөлімінде ем алып жатқан көрінеді. Тез арада реанимациялық шараларды тез арада бастап кеттік. Яғни уже реанимациялық шаралардың жасау барысында адамның уже өмірге деген өзіміздің шараларымыздың көрінуі басталды. Айта кетсек, өмірді сақтап қалу жедел медициналық жәрдемнің негізгі функциясы және басты мақсаты. Оны іске асыру үшін жедел жәрдем қызметі кадрларының біліктілігін арттыру, материалдық жарақтандыру және жылдам жетуге барлық күш-жігер жұмсалады. Облыстық жедел жәрдем станциясында тәулік бойына 1950 шақыртулар түседі. Облыс бойынша осы январь айында 26-28 январда екі науқасымызға сонда жоғары тәртіпті көрсеткен көмектің арқасында өмірлерін сақтап алып қалды. Медицина қызметкерлері әрбір 2 жыл сайын халықаралық стандарттарға сәйкес реанимациялық іс-шаралар, жарақат алу кезінде шұғыл көмек көрсету дағдыларын үйренеді. Әртүрлі муляждармен және әдістемелік ұсыныстармен жабдықталған симуляциялық кабинет жұмыс істейді. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабурев, ТДК Ақыркек телеарнасы.